Қазақстан Республикасының аумағында 18 конфессия келген. Оның діни біреуі Қазақстан мұсылман діни басқармасы, яғни исламдық бағыты. Енді сол негізінде нақ айқындап ашып беру керек. Яғни Қазақстан Республикасының аумағында дәстүрлі исламдық бағыт дәстүрлі дін, Ханафи мазхабы негізінде, Матруди акидасы негізінде құрылған дүние. Бұл ғасырлар бойы қалыптасқан ұлттың салт-дәстүрімен сабақтасып, халықтың рухани өмірінде орын тапқан таным. Жалған сәләфизмде кезінде жүрген азаматтар өзінің ар-ождағын, діни сенім бостандығы ретінде бұл сәләфизм идеологиясын тықпалақтап, мен ар-ождағым дегісі келеді. Негізі Мұхаммед ибн Абдул-Ваххабтың идеологиялық қозғалысы негізінде құрылған неосәләфиттік, жалған сәләфиттік идеология жаңа бір форматта шықты. Яғни біз міне деп, біз Қазақстан Республикасына қайшы келетін ұстанымдарымыз жоқ, бірақ менің сақалым кейде салт-дәстүр орындамау, менің ар-ождағым орындамаймын, біреу орындамайды деп айтпаймын деген сияқты. Сәләфизм біздің салт-дәстүрді жойып жатыр, анау бидағат, анау ширк харам деп жүр. Демек дәстүрші ағым ар-ождан болса нақтылап ашып көрсету керек. Ар-ождан бостандығы Қазақстан Республикасының аумағында тіркелген діни конфессиялар негізінде өлшенеді. Мұны сіздің танымыңыз, ұстанымыңыз біздің Қазақстан Республикасының аумағында рұқсат етілмеген идеологиялық ағым бұл таным дұрыс емес деген сияқты нақтылық керек.